Армысыздар қадірлі қауым, сіздердің алдарыңызда Мұқалмас Республикалық қоғамдық бірлестігінің белсенділері, осының басшылары. Мен төраға Ағайдар Ысымұлы. Қатысып отырған кісілерді таныстырып өтетін болсақ, солдан аңға қарай Мұқалмас қоғамдық бірлестігінің белсендісі заңгер Ғазиза Әмірбекова. Және екінші қоғам белсендісі Құрманғазы Айтмырза. Менің оң жағымда отырған қоғам белсендісі Нұрлан Есқали. Нұрекеңнің ар жағында отырған кісі Оразымбет Тұрмақанов қоғам белсендісі. Және өздеріңізге жақсы мәлім мемлекет қоғам қайраткері Уәлихан Қайсар Мырза. Бүгінгі сіздермен әңгімеміз қаңтардың 10-ында өткен мәслихат және мәжіліс сайлауының қорытындылары туралы өзіміздің пікірімізді білдіру. 11-ші қаңтар күні біз өзіміздің алғашқы пікірімізді білдіргенбіз. Сол кездегі біздің сөзіміз біреу ғана болған. Сайлау заң бұзушылықтармен өтті. Сол бұрынғы дәстүр бойынша президенттің берген сайлауды әділ өтсем деген уәдесі сөз жүзінде қалды. Осы жөнінде Еуропадағы ынтымақтастық пен қауіпсіздік ұйымының байқаушыларының біздің Қазақстандағы өткен сайлауға берген сайлауда бұрмалаушылықтар болды деген пікірмен келісеміз деген мәлімдемемізді жасаған болатынбыз. Бүгін міне одан бері бір аптадан астам уақыт өтті. Біз жерлестеріміздегі өзіміздің қоғам белсенділерінен мәліметтерді алып қорыттық. Бірақ өкінішке қарай біздің мәліметтеріміз республикадағы жалпы жағдайды толық бере алмайды. Өйткені біздің байқаушыларымыз барлық жерде бірдей қатысқан жоқ, бола алмады. Оған түрлі кедергілер болды. Әдейі осы біздің байқаушыларымызды Мұқалмастан аттан барған байқаушыларды жібермеуге түрлі айла шаралар жасалды. Сондықтан да біз жалпы алғанда толық осы жағдайды баяндай алмаймыз, тек жекелеген ғана мәліметтерді ғана бере аламыз өкінішке қарай. Сондықтан да қолымызда толық мәлімет болмағаннан кейін де жалпы жағдай былай болды деп айтуымыздың өзі артықтығы болады ғой деп ойлаймын. Бірақ осы өзіміздің қолымызға түскен мәліметтердің ортақ қорытындысы біреу ғана. Сайлауға қатысқан 5 партияның 5-еуі де 7% шектен өткен. 5-еуі де 5-еуіне де халық өзінің дауысын беріп, бесеуінде сайлаған. Бірақ өздеріңіз білесіздер, мәслихатқа да, мәжіліске де сайланған тек қана өткен 3 партия деп жарияланды. Парламент мәжіліс өзінің жұмысына кірісіп кетті. Енді осымен болар іс болды, іс бітті, қуетті деген сияқты жағдай орын алып отыр. Жалпы өзі әр халық өзінің билеушісіне лайық деген сөз бар. Қалай қаламайық, біздің халқымыздың атынан 5 жылға осылай міне заң шығарушы билік сайланды. Енді біз осы биліктің құзырында осылардың шығарған заңдарыменен жұмыс істейтін боламыз. Енді жекелеген осы жағдайлар бойынша, жекелеген мәліметтер бойынша сөзді әрмен қарай жалғастыру үшін мен жалпы айтып өттім. Сөзді Нұреке сізге берейін. Нұрлан Есқали мырза сөйлейді. Сәлеметсіздер, армысыздар, құрметті отандастар. Біздер жалпы енді бұл жерде айтайын деген әңгімеміз мына өткен сайлау қорытындыларын қорыта келе біздің көзіміз жеткен мынандай нәрселер бар. Ең бастысы бұл өткен сайлау көп жағдайда заңсыз өтті. Себебі жаңағы көптеген заң бұзушылықтар болды. Жалпы билік өзінің жаңағы мүмкіндіктерін барлығын ойлағандай пайдаланды. Мына байқаушылардың қатысу мәселесі өте қиын жағдайда өтті. Көптеген мына кемшіліктер болды. Соның бәрін айта беріп қазір жүріп кетсіп уақыт жоқ бізде. Айтайын дегеніміз, бұл сайлауда көп алдындағы болған сайлаулар сияқты өзіміз егемендік алғаннан бері мына ОБСЕ-нің жаңағы халықаралық байқаушылардың да айтқандары, бұл заңсыз өткен сайлау болып шықты. Неге заңсыз? Себебі жаңа айтқандай көптеген жаңа
болган жанагы заң бузуучулук сонун катар мына шайлоо бүткөндөн кийин биздин алган мына көп деген мына кортуларды биз өзүбүзчө жанагы сонун анализ жасап караганбыз. Сол анализ жасап караганда мисалга көп деген мисалга ар бир участкадан мисалга биздер мына осы Астана боюнча Есил ауданынын жанагы жерлердин протоколдорун барынча жыйнап 11-12 протоколду жыйнадык. Сонун мына Есил аудандык территориалдык сайлоо комиссиясынын кордунусун да алдык, протоколун, каттамасын. Сонун экөөнү салыштырып караганыбызда өтө көп жанагы сайкесиздикти көрүп отурбуз. Сонун бир мисалга мына өзүңүзгө белгилер бир эки бюллетень берилди шайлоочуларга. Сонун бирөө мажилиске депутаттар шайлоо, экинчи маслихатка. Маслихат деген энди биздин жагдайыбызда мына Нур-Султан калаасынын калалык маслихатына депутаттар шайлоо болгон. Сонда мына мисалга мына азыр биз осы 11 бюллетеньдин өзүн карап салыштырмалуу түрдө карап отканда мындай кемчиликтер, кетишпөөчүлүктөр болуп атат. Мисалга Есил аудандык шайлоо комиссиясынын кала боюнча, аудан боюнча жасаган каттамасы боюнча мисалга Адал партиясы 367 эмес, ушундай дауыстай алган. Ал энди муну протокол менен карасак, мунун үстүнө 11 участкнын протоколу боюнча мунун үстүнө чыгып кеткен. Сондай жагдай халык мына Ауыл партиясы тууралуу да солай. Тек гана 10 шайлоо менен караганда экөөнүн салыштырганда цифрлар келбей атат. Ал бул Есил аудандык шайлоо участкелеринин саны бул жерде 58. Сонда биз тек гана сонун бир 20га жуук кой, 20га жуук процентин гана биз анализ жасап карап отурук. Сонун өзүндө жанагы мына цифрлар келбей жатат. Сонымен катар биз барып жанагы калалык шайлоо участкасынын каттамасын алайык деп немесе башка да аудандарга барганыбызда баардык жерде биз жанагы шайлоо участкасынын каттамаларын берген жок бизге. Сондай бизге эмне жасалып, каршылык жасалып. Сонымен катар биздер мына шайлоо бүткөсүн ошо калаадагы өткөн шайлоо участкелерине барып негизи заң боюнча, конституция заң, шайлоо заң боюнча булар жанагы кордунду протоколдорду сол шайлоо участкасында болгон жерде 2 күнгө ирип коюу керек эт. Биз барып сонун менен таанышуубуз керек эт. Сонун баарын эч кандай биз барып барганыбызда баардык жерде бизге эч кандай протокол менен тааныша алмадык. Булар жанагы дезинфекция болуп атат деди пандемияга байланыштуу. Айтуу ар түрлүү бир себептер менен бизге сонун көрсөткөн жок. Биздер жанагы 4-5 мобилдик группаларды куруп сондой жерлерге биз жибергенбиз адамдарды. Сонун бир баардык жерде дерек болот, эч ким бизге сол протоколду бере алмады. Бул энди өзүбүздүн конституциялык заңыбыз мына шайлоо тууралуу. Сонун кадимги өтө катты бурмалоо болуп эсептелет заңда. Ал энди айта берсе әңгіме көп. Жалпы энди биздин оюбуз осы жасап аткан азырчы анализдарыбыз боюнча биз ойлойбуз жана жалпы биздин мына шайлообуз заңсыз, яны бир мына неге себеби болуп атат? Мен алдыда да айткам, жалпы мына 70%, 70% жанагы Нур Отан партиясы 70% алды дегенге биздер сене алмайбыз. Себеби азыр биздин өзүбүздүн жасап аткан анализ боюнча энди биз энди бүкүл Казакстан боюнча 60 үстүнө адамдар шайлоо процент келди деп атыр шайлоого. Бирок биздин оюбузча ондай процент болгон жок. Мисалы мен өзүм 131 шайлоо участкасында болдум, онда 30 адам болду, 30 процент болду. Бул жерде да мисалга Нур Отан сол шайлоого катышкан адамдардын ичинде 30 проценттей алды мисалга. Сондуктан да жалпы биздин айтайын дегенибиз көптөгөн жанагы шайлоо участкелеринде заң бузуучулук өтө көп орун алды. Мисалга мына Орекеңдин участкасында 30-үнчү участка да. Так, 34-үнчү участок Нур Султан, бул 20-үнчү мектеп. Так, но башкаларга, башка участкаларга айта албайм, бирок бул жердеги заңсыздыкты карасаңыздар, адамдын шашы тик туратын факт. Мына жерде көрүп отургандарыңыз шайлоого келген адамдардын саны 624.
Adam geldi. En sonu 54'ü ben her yerde isprablenis edim. Уже ескі жалдар кезде бір орыс әйел келді, сонымен жаңағы жерге 653 654 деп қойды. Сонымен жаңағы көрген менің керек жоқ. Ал қорытындысы бойынша сайлауға келген адамдардың саны 2600-ден асып кетті. Сұрастар ма? Протокол бойынша. Sonda Nursultan'a dağız verildiğinin sana 2300'ün töğüreğinde oldu. Bu, cağı, bulay, zdravısımız dedi bu, adamın da adam kesilgiyle de jatadığında nersi emes, bu öz közüme körgen nersi. Men buna, bu nersini aytpasam, bolmay, söz kezeye gelince de aytpasam, atası öbet deydi. Al, kalkım, mine, sayladığın nertijesi olsun, ben öz közüme körgende sizlerge aytıp oturum. Sonda iki onun ayırmaçlığı kaçı olur sandısın da? Sonda iki onun ayırmaçlığı da 2000. 2000 kaç yok. 2000 kaç yok. Bülüten sonda sanıp durur mu? Prost. O bulmağın adamlar bülüten sanıp durur. Yani bunun mekanizmini aytatın olsan, bu öte tirin, oğan adelli broşura ile kitap makla arasında olatı. Oğan kazır aytudun kereği yok. No, tura sol verdi. Sonun törüğası İmambayeva degen, son mekteptin orın basarının ұйымдастырған заңсыздығы деп толық айта алады. Бір сұрақ қойып кетуге бола ма? Жаңағы мынау көрермендерге арнайы сонда 640 дедіңіз ба? 640 адам келіп, 654 адам келіп сайлауға дауыс берген, бірақ артынан олардың жасаған протоколдарында 640 емес, 2600 адам боп көрсетілген, сонда көтермелеп жерген бұлар, иә? 2000-ға көтеріп кеткен ғой. Иә, солай сұрап отыр. Сөйтіп конкретті ғана айту керек. Иә, сіз қатысты деп айттыңыз. Сөздер айтты. Иә. Бұл иә, мына мындай жағдайлар тек басқа да осында сайлау учаскелерінде орын алды. Мәселен айталық, мен өзім нөмірі 22-ші сайлау учаскесінде болдым. Алматы ауданы бойынша. Сол кезде мәселен айталық, дауыс санау кезінде жаңағы сайлаушылардың тізімі бойынша бюллетенді қол қойып алған адамдардың сайлаушылардың саны шығарылмады. Одан кейін пайдаланылмаған бос қалған бюллетендердің саны шығарылмады. Оны талап еткенімізде қайта сол жер сайлау комиссиясының төрағасы Кәмила Кәрімбердіқызы Әзімбай, мектептің директоры, ұстаз деген өте қадірлі атау, ол кісі қайта сол осындай дауыс шығаратын болсаңдар өздеріңді учаскеден шығарып жібереміз деген сияқты қоқан лоққы жасады. Ал енді сайлаудың хаттамасы жасалды, бірақ сол сайлаудың хаттамасына сайлау комиссиясының мүшелері қол қойып мөр басар кезде сол жаңағы төраға Кәмила Кәрімбердіқызы мөрін алып сайлау учаскесіне кетіп қалды. Мен барып жаңағы Алматы аудандық сайлау комиссиясына барып кезек ала беремін, хаттаманы артынан алып келерсіздер деп. Сондықтан ол сол жерде оның қорытындысы жасалған да жоқ, хаттама ілінген де жоқ деп толық айта аламыз. Міне осындай жағдай, хаттаманың ілінбегендігі сол жердегі сол мектепке орналасқан 38-ші мектепте орналасқан нөмірі 23-ші, нөмірі 24-ші сайлау учаскелерінде де болды. 23-ші сайлау учаскесінің төрағасы, ол да мектептің директоры Әбділдина Айгүл. Кешіріңіздер, менің жаңағы айтып отырғаным 23-ші сайлау учаскесі. Әлгі жаңағы хаттаманы жасамай, мөрін қоймай кетіп қалған. Ал енді жаңағы Кәмила Кәрімбердіқызы бұл 22-ші учаскенің төрағасы. Төрайым ма? Ол кісі жаңағы бәрін хаттамасын бақылаушылардың қолына бергенменен ол ілуден бас тартты. Ертеңгілеміз әкімдікке барып келгеннен кейін деді. Ал енді сол жердегі 24-ші сайлау учаскенің төрағасы, мысалы айталық, Лаура Әміренқызы Рамазанова, тіпті ол кісі сорда хаттаманы ілуден бас тартып, біз оны әкімдікке барып біліп қоямыз деп сол жерде сондай мәлімдеме жасады. Ал енді сол жерде жүрген құқық қорғау органдарының қызметкері, мысалы полицияның бір подполковнигіне осы мәселені, сіз өзіңіз құқық қорғаушысыз, мына құқық бұзылып жатыр,
мынаган бир акпа жасасаңчы деген кезде биз мындай чарага араласпайбыз, мен андай заңды билмейм деп сурайды. Мен осы эртеңде биздин байкоочуларыбыз осы Астана қаласында, Нұрсұлтан қаласында бир ондаган сайлоо учаскесин аралап чыкты. Хаттама элүүлү турма жокпу деп. Бирде бир жерде хаттама элүүлү болгон жок. Осынын баарлыгы заңды бузуучулук. Осыны прокуратура билмейди, аумактык, аудандык калалык сайлоо комиссиясы билмейди, орталык сайлоо комиссиясы билмейди деп айта албайбыз. Мунун баарлыгы көрүнүп жасалып жаткан заңсыздыктар. Құрметті халайық, жаңа сіздер біздің республика қоғамдық бірлестігінің қорытындысын естідіңіз. Бұған қосар айтатыным, мына Еуропадағы ОБСЕ-нің өкілдері келді. Олардың қорытындылары тура біздің республика қоғамдық бірлестігінің қорытындысымен бірдей болып шықты, бір ауыздай болып шықты. Өйткені олар да осы сайлау заңсыз өтті деп қорытынды шығарды. Көп жерлерде заң бұзушылық болды. Және де мына біз өзіміздің республикалық қоғамдық бірлестігінің атынан да айта аламыз. Кез келген біздің байқаушылар болған сайлау учаскелерінде кез келген жерде заң бұзушылық орын алды. Сондықтан жалпы айтқандай, осы мына қазіргі сайланған парламент пен мәслихат олар негізінде өз орындарын заңсыз алып отыр деп айтуға болады. Сондықтан мінекей жалғыз біз емес, қаншама тәуелсіз бақылаушылар да тура осындай әңгімені айтып отыр. Тіпті жаңа айттым ғой, мына ОБСЕ-нің де бақылаушылары да тура сондай қорытындыға, сондай шешімге келді. Және де мына біздің тәуелсіздігіміз алғанына 30 жылдан асып кетсе де, осы 30 жылдардың ішінде, 30 жылдың ішінде бірде бір парламенттік сайлау, мәслихаттық сайлау, президенттік сайлау заңмен өтті деп олар мойындамады, мойындаған жоқ. Сондықтан мінекей тағы бір айта кетейін, мына қазіргі отырған парламент, мәслихаттар олар өздерінің орынды заңсыз алып отыр деп тура айтуға болады. Рахмет. Енді мен қосымша бір айтып жіберейін. Жалпы мынандай не сұрақ туады ғой. Енді не істеу керек деп, қандай жағдай, не істеу керек, қандай ұсыныстар бар деген әңгіме туады. Жалпы біздің ойымыз былай. Мына қазіргі мына Қазақстан Республикасы конституциялық заңы бар ғой, сайлау туралы. Осы заңда заң бойынша біз жұмыс жасап жатырмыз ғой. Бірақ ең бастысы осы сайлау комиссиясының, орталық сайлау комиссиясының мына құрылымы, қалай жұмыс жасайтыны, бұның жаңағы қалай сайланатыны, осының бәрі бізде жаңағы 1998 жылы президент Назарбаевтың жаңағы шығарған үкімі бойынша ғана жұмыс жасап отыр осылар. Сондықтан да біздің ойымыз жалпы осындай анализ жасап отырып, біз мынандай ойға келдік, что міндетті түрде осы орталық сайлау комиссиясының құрылымы, қалай құрылатыны, оның қалай басшысы сайланатыны, осының бәрін біз мына конституциялық заңымызды сайлау туралы заңға өзгерістер енгізіп, соның бәрін кіргізуіміз керек. Себебі бұрынғы былтырғы өткен ғасырдағы болған положениемен әрі келе жатырмыз жаңа. Сондай кемшілік бар бізде елде. Сондықтан да біздің жалпы ұсынысымыз жаңа конституциялық заңға сайлау туралы. Осыған міндетті түрде осылардың жаңағы қалай, қазір мынандай система. Екі адамды президент сайлайды, және председатель президент сайлайды сайлау комиссиясының. Сосын 2-2-ден адамды мәжіліс пен сенат сайлайды. Сонда 7 адам не бәрі. Осы 7 адам бәрі осылай сайланатты. Енді ары қарай өздеріңіз түсінесіздер, жаңа президент председатель сайлағаннан кейін, 2 адам сайлағаннан кейін бұлар тек президентке қатты бағынышты болады. А негізі егерде әділдік жағынан қарайтын болсақ, бұл негізі сайлау комиссиясын заң шығарушы орган, біздің мәжіліс нету керек, сайлау керек деп ойлаймыз біздер. Сосын мынандай мәселе, президент деген адам, ол президент мысалға өзің сұрағы біткеннен кейін бұл адам бірінші президент болып тұрған статуста тұрған адам жаңағы үміткер болып айналады. Президент болып үміткер болып ол президенттікке. Сондықтан да бұл кісіге қарайлы болмау керек орталық сайлау комиссиясы. Сондықтан да бұл орталық сайлау комиссиясы тек қана заң шығарушы орган, мәжіліс арқылы сайлану керек. Сонымен қатар біздің ұсынысымыз
Жалпы бул сайлоо комиссиясынын адамдарын альтернатив түрдө сайлоо керек. Сонун катар бул кишилер жана бүкүл халыктын алдына чыгып ант берүү керек жана. Осы сайлоолорду баарын адил заңды түрдө өткөзөмүз деген. Сол сыяктуу мына башка да территориалдык жана облустук райондук жерлерде де сайлоо комиссияларын осылай жана сол жердеги жана маслихаттар аркылуу сайланып, бул кишилер сол жерде маслихаттарда ант берип халыктын алдында осы сайлоодо таза өткөзөмүз деген ант берип, ар карай жумуштарын жүргүзүү керек. Жана да бул кишилерди жана сол элдеги парасаттуу, адил, таза сондай адамдардан курулган дурус деп эсептейбиз. Мына казыркы жагдайда жана тек гана мугалимдерден бул мугалимдерге үлкөн жана жогору бийликтен жана көп кысым жасалып атат. Сондуктан да бул кишилерде жана осындай корутундулар жасап атат. Сонун катар биздин айтайын дегенибиз жалпы мына биздин элибиздеги сайлоо бизде конституциябызда жазылган ата заңыбызда ар адам сайлоого жана сайланууга укугу бар деп жана. Бизде азыр мына пропорционалдык система жумуш жасап атабыз. Тек гана партияларга добуш берип атат. Ал партиянын жанагы ким ул жерде кимге биз добуш берип аткан сайлоочулар баары биле бермейт. Кимге добуш, кандай адамга добуш берип аткан. Бул жерде кандай проблемалар бар? Биринчи проблема. Мына партиялык список жасалганда, мисалы Нур Отан жасаганда, булар жана өздөрүнө белгилүү адамдарды коёт да, мына территориалдык бар го, мисалы облустардагы, мисалы ар бир облустан адамдар кирбей калып атат дер. Мына ар бир облустун депутаттары болмой калат. Мисалы Алматы мен жана Астанадан бир 40 депутат болсо, сол жакта турган адамдар. Мисалы Атырау облусунан бир адам болмой калуу мүмкүн. Немесе жана солтүстүк Казакстан облусунан бир адам болмой калуу мүмкүн. А мажоритарлык системада сол жерден сайланат адамдар. Сонда сол жердин міндетті түрде сол жердин адамдары депутат болуп сайланат. Осындай кемшілік бар. А сонымен қатар бұл партиялық профессионалдық системамен адамдарды сайлау үшін мысалға бізде сондай жағдай жасау керек. Бізде жағдай жоқ. Бізде мына саяси партияларға жаңағы көп қысымшылық жасап, бұларды тіркемей жатыр мысалға. Былай айтқанда саяси бір-бірімен жаңа не конкуренция жоқ. Саяси конкуренция болмағандықтан саяси партиялардың арасында ол жерде біз әділдікке жете алмаймыз. Бәрі мысалы осы сайлауда қатысқан партиялардың бәрі бұлар жаңағы билікке бағынышты партиялардың арасында сайланды. Соны неткеніміз, ескергеніміз жөн. Нұрекеңе бір қосып кететін жағдайым, бүкіл әлемде демократиялық елмін дегендерде жаңағы мынау сайлауды өткізетін тек парламент, бұған жаңағы исполнительная власть дейді, оған вообще араласпау керек, қатыспау керек. Бұл жаңағы әр елде парламент сайлауды солар өткізу керек. Басқа адам ешқандай ол процеске мұрын тығуға хақы жоқ. Вот сонда ғана мүмкін жаңағы сәл пәл адал болған шығар. Жалпы өздеріңіз белгілі, өздеріңізге белгілі сайлау әділ өткен жоқ. Жалғыз осы байқаушылар емес. Әлемнен келген барлық байқаушы ұжымдар, қорғау органдары барлығы бір ауыздан сайлау әділ таза өткен жоқ деп өздерінің бағасын беріп отыр. Сондықтан өздеріңіз естіп отқандай қазіргі сайланған депутаттар өз орнында заңсыз отыр деп есептейміз. Оған бұлай деп айтуымызға толық құқымыз бар. Өйткені өздеріңіз көрдіңіздер. Бұл жерде бұлай айтқан кезде сайлау емес, бір соғыс болып жатқандай бір елес болды біздің көз алдымызда. Өйткені барлық жерде мына байқаушыларды кіргізбеу, қудалау, сайлауға дейін апарып 10 сөткіге, 5 сөткіге жауып тастау және бақылауға қатысқан байқаушылардың өздерін түрлі сылтау себептерменен акты жазып сайлау учаскелерін отырған жерінен шығарып жіберу енді осындай мәселелер өте көп болды. А бұның басты мәселесі мына орталық сайлау комиссиясының шығарған постановлениесі өздеріңізге белгілі.
4.90'da şağırgan pastanabiliyiz. Bu saylau, ortalık saylau komisyası, bu saylauğa sabata jasat de besepteyimiz. Ötkene osu'nun, osu pastanabiliyinin kesirinden bizim baykaushalarga toluk baklauğa mümkündük bermedi. Екінші саботаж жасаған денсаулық сақтау министрі өткені осы байқаушыларға ПЦР тапсыру керек дегенді сайлауға аз күн қалғанда баян етті және де бұл денсаулық сақтау министрі өзінің барлық ПЦР тесттен өту керек деген полномочиясын әкімдік терге беріп қойды. Яғни бүтін байқаушыларды әкімдік бақылауға алды деген сөз. Өйткені барлық жерге балансаларға жатсыр өтетін жерге барған кезде бізде әкімшіліктен список берілген, сол списокпен ғана өтесіңдер деп бұл жерде байқаушылардың азаматтық құқығына дейін бізге тосқауыл қойды. Сондықтан осы жағдайды бәрін көре отырып, сайлау әділ өтті, таза өтті деп есептемейміз, сайлау заңсыз өтті. Рахмет. Ендеше сөзімізді жинақтайық. Осында біраз заңсыздықтар жөнінде айтылды. Әрқайсымыз өзіміз көп болған жағдайларды айттық. Уақытысында мәселен Батыс Қазақстан облысының Жаңақала ауданынан бізге нөмір 112-ші сайлау учаскесінде біздің байқаушыларымызды кіргізбей жатқаны туралы хабар түсті. Біз сол Жаңақала ауданының прокурорына хабарласқанымызда ол кісі маған келіп арыз берсін, сол кезде қараймын деген сылтау себеп айтты. Біз айтамыз, анау ауылдағы кісі ауданға сізге жеткенше сіз оны қараймын дегенше сайлау аяқталмай ма деп. Міне осы сияқты нәрселер орын алды. Немесе Түркістан облысында Сарыағаш ауданындағы нөмірі 634, нөмірі 635, нөмірі 636 сайлау учаскелерінде де біздің байқаушыларды кіргізбеген әрекеттер болды. Бұны аудандық жаңағы аумақтық сайлау комиссиясына, аудандық прокуратураға хабарласқанымызда аудандық прокуратураның сол күнгі кезекші прокуроры Эльмира Мамбекованың осы заңсыз жоюға шамасы жетпеді. Міне осы сияқты нәрселер айта берсек көп. Енді бірсыпыра жерлерде осы біздің сол байқаушыларымыз өздерінің азаматтық құқықтарын қорғап сотқа жүгініп жатыр. Енді оның нәтижесін алдағы уақытта көріп жатармыз. Бірақ енді біздің кезінде сіздерге айтқанбыз, мына орталық сайлау комиссиясының 4.90-дағы қаулысының күшінің заңсыздығы жөнінде ақыр соңында оны 8-ші қаңтар күні орталық сайлау комиссиясының өзі мойындады. Ал енді сол кезде тек қана біз емес, 40-қа жуық түскен сол комиссияның қаулысына арызды жоғарғы соттың қарамағандығы белгілі. Міне осындай үлгілер тұрған кезде біз осы соттардан да біздің талаптарымыз қанағаттана қоя ма дегеніне күмәніміз жоқ екендігін де жасырмаймыз. Енді жалпы сайлау өтті, енді келешекте қалай болады дегенде Мұқалмас қоғамдық бірлестігі өзімен осының жұмысын тоқтатпайды. Біздің жарғымызда қоғамдық өмірдегі болып жатқан барлық оқиғаларға қатынасу көзделген. Сондықтан да біз өзіміздің осы қоғам өміріне араласу жұмысымызды жалғастыра береміз. Әрине бірінші кезектегі қазіргі біздің жұмысымыз жергілікті өзіміздің құрылымдық бөлімшелерімізді құрып толық қалпымызға ұйым ретінде келу, аяғымыздан тұру. Біз сайлауға бұл жағынан дайындығымыз болмай келді. Біздің ұйымдарымызды құруға жергілікті облыстық әділет департаменттері түрлі сылтаулармен кедергі жасап келді. Әлде де болуы мүмкін, бірақ осы уақытта жұмыстана беретін боламыз. Енді тағы да осында біздің сөйлеген кісілеріміз сайлау заңына байланысты бірсыпыра өздерінің ойын айтты. Алдағы уақытта да осы сайлау заңына қатысты өзіміздің ой пікірлерімізді, ұсыныстарымызды қорытып осы әділет министрлігіне, мүмкін сол парламенттің өзіне беретін боламыз. Жалпы алғанда жұмыс көп, өмір алда. Қоғамның дамуына, қазақ халқының гүлденуіне, мәңгілік ел болуымызға арналған өзіміздің қызметімізді әрі қарай жалғастыра береміз. Қалыстарыңызға рахмет, қадірлі қауым. Келесі кездескенше сау саламат болайық ағайындар, сау болыңыздар.